Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, ана. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соны айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған! Болды, беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйсесің оны? Тормыз, тормыз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс, өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, ана. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соны айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған! Болды, беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйсесің оны? Тормыз, тормыз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс, өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, ана. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соны айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған! Болды, беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйсесің оны? Тормыз, тормыз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдейі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған! Қолды беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормыз, тормыз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдейі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған! Қолды беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормыз, тормыз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдейі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Түсір қолыңды, беліңді ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйсе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ. Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай. Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Түсір қолыңды, беліңді ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйсе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ. Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай. Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Түсір қолыңды, беліңді ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйсе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ. Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай. Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды, беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормыз, тормыз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс, өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай. Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды, беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормыз, тормыз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс, өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай. Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды, беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормыз, тормыз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс, өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдейі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған! Болды. Беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс. Өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдейі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған! Болды. Беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс. Өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдейі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған! Болды. Беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс. Өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ. Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды. Беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып шеше салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс. Өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ. Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды. Беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып шеше салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс. Өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ. Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды. Беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып шеше салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс. Өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдейі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды. Беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйсе салмадың? Тормыз, тормыз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс. Өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдейі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды. Беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйсе салмадың? Тормыз, тормыз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс. Өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдейі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды. Беріңіз ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған! Түсір қолыңды, беліңді ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйсе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған! Түсір қолыңды, беліңді ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйсе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығай. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврач пін. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Түсірші қолыңды, беліңді ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ. Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуім қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Түсірші қолыңды, беліңді ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ. Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуім қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Түсірші қолыңды, беліңді ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес, мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді, бірақ. Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз! Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан! Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соңын айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Бибігүл. Шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды, беріп ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып шеше салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс, өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соны айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды, беріп ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып шеше салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс, өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соны айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат? Ай, шөжектерім ай! Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдемі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой анау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Болды, беріп ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып шеше салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды. Сіздің түріңіз таныс. Сіздің де түріңіз таныс, өте. Осы жасқа дейін тұрмыс құрмағансыз ба? Ей, тұрмысқа шығ, ей. Айтпақшы, сен тұрмысқа қашан шығасың? Шығайын деп жатырмын. Мен қашан тұрмысқа шыққым келетінін өзім білем. Менің өмірімде шаруаларың болмасын. И вообще мен тұрмысқа шыққым келмейтін шығар дегім келеді. Бірақ Қайда жұмыс істейсіз? Ветврачпын. Арыстаным дей берсеңізші, Жанар. Ұятсыз. Менің жыланымды қарап беріңізші. Ей, аюан. Жаңағы жігітке қарауға дәті шыдамай, ұялғаннан үйіне қарап. Соны айта салыңызшы, мен кішкене асығыс едім. Сен екінші парағын тыңда. Маған срочно бар ғой, жігіт керек. Күшті вариант бар. Сәлеметсіз бе? Қоянға заказ беріп пе едіңіз? Түнде не қылмағаннан? Не қылмағаннан? Нұрмұрат. Ай, шөжектерім ай. Қоянмен кездесуің қалай болды? Мен класстасым болып шықты. Әдейі болып құлпырып кеткен ей одан сайын. Бала ғашық болып қалған жігіттің әңгімесі ғой мынау. Андағы иттің тамағы. Айғайлама маған. Түсір қолыңды, беріп ұстайын. Бұдан да күшті ұйымдастырып қоямын. Неғып сүйісе салмадың? Тормоз, тормоз. Жоқ, маған күйеу точно керек емес. Мен солай шештім. Маған көтертіп берсе болды.